Сәлеметсіз бе, достар! Бүгінгі видеода мен қалай скинді жасайтынын көрсетемін. Ал кеттік. Бесплатно. Міне, кеттік Roblox. Міне, сіздерді қазір, достар, міне, қазір скинді жасап алайын мен. Оп, оп, галстукқа кірейік. Тағып алайын бірінші. Ал біз бастай берейік. Хомға кіреміз, міне. Достар, сіздерде дос бар болса, сендерге повезло. Өйткені олардан скинді алуға болады. Например, ода, міне, сумка бар, иә? Сумкасы. Неме, сумкаға басайық, міне, сумка. А, жоқ, мынаны ала алмаймын. Жарайды. Жарайды, ала алмаймын. Бесплатно деп тұрса, сендерге өте жақсы. Тегін аласыздар, міне. Міне, тілді шығарып тұрған. Олар сіздерде шықпайды, ол үшін біз мынаған басамыз. Енді тағы бір рет Robloxқа басамыз. Басайық. Міне. Енді аватарға, ой, аватар. Аватарға кіреміз. Аватарға кірейік. Ой. Және неме ол? А, иә, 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 иә. Міне, ол сіздерде болады. Сіздерде мынандай дос болса, тілі шығарып тұрған. Сендерде лицо жасай аласыз. Міне. Оп. Тағы сенде киімің бар. Киімін ұрлап кетейік. Getқа басамыз, get now. Қазір көрсетемін сіздерді, ол біріншісінде шықпайды. Ой, қазір. Скиндерді қайдан алады деймін. А, міне, одежда. А, қашан басады? А, мен білмеймін. А, міне. Ой, шығады екен ғой. Кешіріңіздер, менде бірақ олай болмайтын. Болды, біздің скиніміз дайын. Енді тағы бір біреуден ала кетейік. Сенің тура скиніңе кішкене ұқсайды. Көк бізге керек жоқ. Бізге басқа біреудікі керек. Например, сенікі. Крылья ше. Крыш, крылья. Ол бесплатно ма? Robux тұра ма? Жоқ, алмаймыз оны. Сен күшті түскен екен. Ұнады. Бірақ мынанікі одан қарағанда ұнады. Ху. Сенің киіміңді ұрлап кетейік. Кепка болса, кепка. О, кепка. Кепка бар. Әйтпесе бізге чашка жоқ қой деймін. Кепка керек. Бізге тағы кепка керек. Get. Get. Get now. Алайық бесплатно. Ай, тегін алайық, тегін. Енді жәнегі неме керек? Шляпа, шляпа. Чашка бізге керек жоқ. Болды, кепка. Оп, маған айтып едім ғой, қара түсте ұнайды деп. Е. Опа, басымызды кішкентай қылайық. Оп, міне, былай жақсырақ көреген скинімізді. Міне, қандай күшті скин менде. Менікі, басқа ешкімдікі емес. Достар, мына видеоны менің скинім мынандай, кешіріңіздер, және видео әлі аяқталмайды. Міне, мен мынандай скинді көрсеңіздер, тағы мынандай ник. Ник. Осы видео ұнаса, лайк басып, қызыл кнопка подпискаға басыңыздар. Ал сіздермен болған мен, Салауат. Көріскенше сау болыңыздар. Юху!